шешесі секілді жүзекші. Кезінде өзінде менімен жүріп тапты. Журналист Әнар Рудың әкесі Қалдыбек Құрманәліні өресі деп атады. Танымал журналист Серік Хасенов Жанқош Тұраровтың қызорлы оқиғасына қатысты өз пікірін білдірді. Журналист өзінің өткір пікірін Фейсбуктегі әлеуметтік парақшасында жазған. Бірінші, біздің патриархалды әрі сексист, мазохист қоғам туралы айта кеткенді жөн көріп отырмын. Шын мәнінде Әнар Руды мазақ етіп, оны жүзікші кейпіне енгізгісі келіп отырған еркектер қауымы Жанқошқа жан ашып тұрған жоқ. Олар өздерін ақтау үшін мәдениетті қылып, зорға ұстап жүрген денелерінің ішкі түкпірінде тығып ұстап отырған бір-бір Жанқош жатыр. Олар үшін зорлық норма. Тана көзбен сүзбесе бұқа жібін үзбейді деген өздерін ақтайтын мақалдары бар. Сол дүрмекке қосылып отырған әйелдер қауымының көбісі өзін тым тәрбиелі, түзу жолдағы адам етіп көрсеткісі келетін. Не өмір сондай батпан зорлықпен өткен. Өзі көнген соң бәрі көну керек деген логиканың құрбандары. Әнар Ру оқиғаның қалай болғанын айтып берді. Мен бұл жерде Әнар Рудың өтірік айтпағанын білемін. Себеп, Әнар Ру бұндай тағдыр тәлкегіне түскен жалғыз бойжеткен емес. Біздің қоғамда дәл осындай тағдыр тәлкегіне түскен қыздар өте көп. Мәселе, көбі ұят. Ар-намыс деген дүниелерді алға тартып, ішінде сақтап қалады. Тіпті, ата-анасын қарап етпеймін деген ниет үшін ғана өзін қиып жіберген қыздар қаншама. Әнар Ру осының бәрінен қорықпай батылы барып айтқан үшін, күреске шыққан үшін респект. Бұны сот шешеді ғой деп ақыл көйсеудің қажеті жоқ. Себеп, біздің елде әділ сот жоқ. Ақша мен атақ қосылғанда бәрі сенің пайдаңа шешіледі. Ал бұл жерде бір арудың тағдыры қыл үстінде тұр. Әнар Руға әлі талай қыспақ көрсетіледі. Оған біздің нақұрыс қоғам қосылады. Естеріңізге міне жайды сала кетейін. Бото ферманы тек билік жалдамайды. Ақшасы бар кез келген адам жалдай алады. Себеп, олар моральсіз, принципсіз, арсыз малдар ғой. Лақтырған сүйек кемес. Жанқошты жақтап жазып жатқанның барлығыныкі өз ой емес. Біреу нақұрыстықтан, біреу ақшаға жазып отыр. Әнар Ру 20 жастан енді асқанда осы қақпанға түсіп қалды. Ол кезде ол жас болды, көнді. Уақыт өте келе адам есейеді. Онымен қоса санасы да есейеді. Әнар Ру өзің үшін өзің күреспесең ешкімге керегің жоқ екенді түсінген шығар. Ол сол Жанқошпен жүрген 6-7 жылында жезекшелік пиғыл үшін емес. Мүмкін жақсы көрген болар. Мүмкін сенген болар. Әйтеуір біраз уақытын өткізіп алды. Мүмкін алданғанын кеш түсініп, сол ең аяулы жастық кезең үшін шығарып күреш жолына түскен шығар. Бірақ, анығы барлық ситуацияны көтпен өлшетін қоғам айтқандай, жезекшелік пиғылық мұнда жоқ. Болса, ыңшыңсыз Жанқош жағдайы бар жігіт қой, ақшасына суғарылып жүре бермей ме? 20 жасар қызды манипуляциямен ұстауға болады. Бірақ, мақсат пен бағытын айқындап алған адамды енді ұстау қиын болады. Жанқоштың әйелінің пікірін оқып, тіпті шок болдым. Бір жағынан аяп кеттім. Негізі аянышты жағдай ғой. Үрей. Сау адам. Өзін құрметтейтін әйел бұлай айтпау керек еді. Ол әйелдің бойында отағасы жалғыз қалу комплекс тұр. Ол тіпті тексеруге зауқы жоқ. Неге? Неде болса, отбасыдан айырып қалмау принципі. Себеп, жалғыз баста ел болып өмір сүру біздің қоғамда расымен де трагедия, әр қауіпті. Ол кісіні де түсінуге болады. Бірақ, бәрібір женская солидарность болу керек деп ойлаймын. Әнар Рудың әкесі туралы көп айтылды. Кезінде әкесінің қадырсыз пікірі мен қылығы үшін балаларына да тиді деп жатыр. Мен бұдан асқан тұрпай қоғамды көрмесем екен деп тілеймін. Ешқашан әкенің де, шешенің де қателік үшін бала тағдырмен жауап бермеу керек. Тағдыры түгілі титтей ақталуға да міндетті емес. Ал сондай бумеранға қол соғу барып тұрған зұлымдық. Өмір расымен де бумераншыл. Сондай әділ болса, әр адамның жазасын өзіне берсін. Өшін барып баласынан алса ол бумеран емес. Әділетсіздік қой. Бағана Әнар Рудың бір құрбысының жазғанын оқып қалдым.
оның әнші болсы келгенін. Кезінде тіпті әкесінен көмек сұрап барғанын жазыпты. Әкесі көмектеспеймін деп айтыпты. Мен ойлаймын, Қалдыбек деген өресіз адам ғой. Қолында бар дүниені баласына бере алмаған сорлы ғой. Соған қызыңыз осындай жағдайға түсіп жатыр. Қиналып жатыр. Көмектеспейсіз бе дегендер болған шығар. Қалдыбек айтқан шығар. Өзінен де бар, аумаған шеше сол. Шешесі сияқты жөзекше. Кезінде шешесі де менімен жүріс жасап туған жоқ па оны деп. Қалдыбектің өресі осы ғой. Сол құрбысының жазбасында кезінде әкесі көмек қолын созғанда, ол қызың тағдыры басқаша болар ма деген күйініш бар. Расымен, Қалдыбектің әнә рудың алдында зор батпан күнәсі бар. Тым құрғанда әке боп, осындай сәтте жаннан табылып, қорған болмай ма? Қалдыбекте бұндай өре қайда бірақ? Ойбай, бұл АЕС-тан елдің назарын бұру деген ерекше ақыл иелері үшін. Жалпы, АЕС салуға деген қарсылық ең бірінші неден туындап отыр? Ресей салатындықтан. Неге Ресейге деген агрессия бар? Себеп, ол адам өмірін құнттайтын мемлекет емес. Ол империалист, әрі агрессор ел. Сол үшін оған қарсылық күшті. Ұзақ созбақтамай айтқанда, адам қақы үшін күрес ылғи бірінші орында болу керек. Черчилльше айтқанда, мәдениетке ақша бөлмесек, не үшін соғысып жатырмыз? Сондықтан, адам қақы мен құқы үшін болыспасақ, АЕС-қа қарсы шығып не керек? Әнәру қайтарым, тайсалма, сен үлкен қадам жасап отырсың. Е, ертең сені қыспақ қалып, тіпті ештеңе болмағандай, болысты жабуы мүмкін. Сен қаншама қыздың тұншығып жатқан шырылын қоғамның бетіне алып шықтың. Қызғадырын көтпен өлшейтін қоғам айта береді. Сен осы сіңмен ақ қадірлісің. Сен ертең мұны жемқор, әділетсіз жүйемен бетпе-бет шығасың. Әлеуметтік желіде арсатып күн көріп отқан бота фирманың буллингіне шырайсың. Көрер қасіретің әлі алда. Шіркін, Динара Саржан, Баян Есентаева. Тағда басқа үлкен аудиториясы мен моральдық принципі бар кісілер өз қорғауларын алса ғой. Әйтпесе, сотта жеңіліп тұр деп жазды журналист Серік Хасенов. Еске сала кетсек, Жанқош Тұраров зорлады деп шағымданған Әнәру Қалдыбек қызының әкесі қызын ақтық дем қалғанша қорғайтын мәлімдеді. Бұл туралы журналист Жұлдыз Төлеу өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында жазды. Айтпақшы, кеше белгілі композитор Қалдыбек Құрманәліға мен сөйлестім. Қызы Әнәруға қатысты жағдай сұрадым. Ағамыз қазір ауылға, қарашаңырыққа көшіп кеткен екен. Бұл Қалдыбек мына өмірде нені көрмеді дейсің? Қызымды ақтық демім қалғанша қорғаймын, күресемін деді. Әнәру өзіне бірнеше рет қол жұмсамақ болыпты. Қызыма күнде хабарласып қолдау көрсетіп отырмын деген екен әкесі. Даулы оқиға қоғамда қызу талқыға түскен кезде, көп адам қыздың отбасы туралы ақпарат іздеп, анасы қайтыс болғанын, ал әкесі танымал композитор екенін анықтаған болатын.